Несие алғын келсе, жұбайыңнан рұқсат сұра. Енді 3 миллионнан артық сомаға кредит рәсімдерде ерлі зайыптылардың өзара келісімі керек. Сондай-ақ онлайн қарыз алуда қиындай түсті. Қарыз үшін көлігін тартып алу тәртібін жою ұсынылды. Несиелеудің жаңа шарттарын тікелей эфирде әріптесім Маржан Жұмабай айтып беруге дайын. Маржан, бұл шаралар кредитке батқан адамдар санын қаншалықты азайталады? Тимирет, қатаңдату несие алушылар санына әсер етпейді. Керсінше, кредитке жүгінетіндер көбейе береді. Өйткені халықтың жағдайы жақсарып жатыр, дейді заңды дайындағандар. Ал төлеуге шамасы жетпей қарызға батқандарда азайту үшін өзгерістерді ерлі зайыптылардан бастамақ. Мы определяем этот размер на уровне 1000 МРП, это 3 700 000 тенге, и мы считаем, что этой суммы 3 700 000 тенге достаточно для того, чтобы покрыть какие-то очень срочные расходы, в том числе расходы, связанные с медицинским обеспечением. Несияларда ерлі зайыптылардың өзара келісімі керек деген бастама көп дискуссия тудырды. Өйткені бұл әйелдердің кеулерінің алдындағы қаржылық тәуелділігін тудыруы мүмкін деген пікірлер бар. Сондай-ақ рұқсат алу керек сомма тым жоғары. Өз басым, біздің сенат депутаттары халық, қарапайым халық қалай күн көріп жатыр, қандай ақшаға күн көріп жатқанын мүлдем түсінбейді деп айтар едік. Олардың өзінің да алып отырған табыстары миллиондап теңгемен саналады, сондықтан оларға әрине 3 700 000 көбімес сияқты көрінеді. Бұл мәселе, бұл цифраны төмендету емес, заңда ешқандай да сумманы тіркеп керек жоқ. Енді 90 күннен бері кредит төлемей жүргендерге бір тиын несие берілмейді. Ал онлайн қарыз тек биометриялық тексеріс арқылы рәсімделмек. Бірақ банктер азаматтардың жеке деректерінің қауіпсіздігін қамтамасыз ете алмай отырғанда онлайн кредиттерге мораторий жариялау керек, дейді заңгерлер. Онлайн кредитті уақытша тоқтата тұру қажет деп санаймын. Банк өз құзыретінде жаңағы сотқа беріп, жаңағы алданып қалған азаматтан ол ақшаны өндіреді. Мен ойымша банкке бұл қолайлы болып тұрған нәрсе сияқты. Сондай-ақ сенаторлар қарзы үшін жалғыз табыс көзі автокөлігін алғанды тоқтатуды ұсынды. Әрі қазіргі ережелер бойынша борышкердің жалғыз үйін банк қыс біткенде тәркілеуге құқылы. Әрине, бұл жерде енді ол шығарылмасын, сонда тұра берсін десек, ол әрине ол енді банктердің мүдделеріне де қарсы болуы мүмкін. Мүмкін жалғыз баспанасы болса, оны мүмкін сол залог ретінде, кепілдік ретінде алмауды қарауымыз керек пе? Әлде ондай адамдарға несиенің берілмеуін бір әртүрлі формалармен пысықтауымыз керек пе? Заңға қатысты осындай жауабы жоқ сұрақтар көп болды. Сондықтан сенат құжатты қайта толықтыру үшін мәжіліске қайтарды. Тимирез, бүгінге менің айтарым осы, сөз сізгіні өзіңізде. Рахмет, Маржан. Егер енгізілгелі жатқан шектеулер шынымен де жөн жосықсыз кредит ала беруге тосқауыл қойса, құба-құп.